Біз қазір сіздерде жаңадан туылған кезде сәбилер аптечкасын береді ғой, аптечкаңыздың ішіне шығатын осындай ештеңеге қолданбайтын заттарыңыз, если балдарыңызда задержка болып жатса, сөйлеуі кешігіп жатса, 2-ден асты, бірақ 50-70 сөзге дейін әлі білмейтін болса, сөйлемейтін болса, дыбыстарды, сөз емес мақұл дыбыс, екі әріпті қосу, бер, сиемін дейтін сөздер айта алмайтын болса, осының көмегімен сөйлетуге болады. Біздің Алдияр қазір ұйықтап жатыр. Осының көмегімен біз только ұйықтаған кезде массаж жасаймыз. Басқа кезде күліп, дұрыс массаж қабылдамай қояды, күледі, бала деген тырысып қашады, сондай. Соның үшін біз ұйықтаған кезде қолданатын осы массажды көрсетілмей отыр. Енді сосын мынау да бар бізде. Мынамен массаж жасаймыз роликпен. И сосын мына волшебный. Мынау енді вообще күшті насадкасы ауысатын күшті массажер. Сосок бар. Мынау бас алынады и қайтадан кигізіледі. Осылай қолданамыз. И мына щетка. Щеткамызды қолданамыз қазір. Так. Енді бастаймыз. Задержка не үшін болады? Задержка басқа кислород дұрыс бармағаннан болады. Соның үшін осыны мына аптечкаңызда керексіз болып жатқан затты аласыз. Дәл осылай жасайсыз. Күніге. Азанда кешке осылай жасайсыз. Қазір енді біздің бала Алдияр бір бетін басып жатып қалды, бірақ біз лечениямызды құры босқа бір күнін кетірмей осылай жасаймыз. Алдияр естіп қойды. Қараңыздар. Жаймен ұрамыз осылай. Бұлшықеттерді босандырып, қан айналымын жақсартады. 10 қайтара, 5 қайтара жасайсыздар, бірақ азанда кешке. Көрдіңіздер ме? Бұлшықеттер секіріп, вибрация барып жатыр. Осының өзі балаға күшті массаж. Лого массажға барсаңыз да осыны жасайды, и өзіңізде жасай аласыз үйде. И бізде кислородты басқа кислородты жақсы алып баратын жеріміз мынау арқа жері. Арқасына былай жасаймыз. Көрдіңіздер ме қалай? Вибрация кетіп жатқан, бұлшықет селкілдеп жатқан. Осының өзі үлкен пайда. Баланы шыңғыртып қойып, өйтіп массаж жасаудың қажет жоқ, өйткені балаға үлкен стресс. Соның үшін үйде, үй жағдайында осылай балаңыздың жағдайын жасап, кішкене бір задержка болып жатса, осылай жасауға болады. Қатты ұрмаймыз, өзі грушаның кішкене салмағы бар, қолыңызға істесаңыз білінеді. Сол салмақты жаймен осылай сілкей отыра жасайсыз. Бұлшықет көрдіңіздер, дірілдей бастайды. Бізге осы дірілдегені қажет. Мына мойын тұсында басқа жақсы кислород апаратын тамырлар бізде өте көп. Сондықтан осы түсті жасаймыз. 10 қайтара, 20 қайтара жасаған кейін барып балаңызды оятып жібермей осылай жасайсыз. Хоть 3 рет жасасаңыз да болады. Таңғы массаж, түскі массаж и түстен кейінгі массаж, кешкі массаж жасасаңыздар тіпті керемет. Өздеріңіз байқайсыздар. Балаңыз қалай уже энергия қосылып и тіпті сөздері біртіндеп қоса келеді. Осы роликті
Сосын бізде ең сөйлеуге қызмет көп атқаратын құлақтың арқасында нүкте бар. Мына жерімізде. Келесі посттарда, келесі рилстарда салатын болам. Келесі видеоны жіберіп алмаңыздар. Сондықтан каналға тіркеліп, лайк басып, күнделікті видеоны күнде бақылап отырыңыздар. Мен күнде 10 күн бойы қалай массаж жасау керек екенін үй жағдайында бәрін салатын болам. Мына роликтің өзі күшті бөпеге әсер етеді. Істейміз осылай. Жағымды болады. Осылай бүйтіп, плавно жасаймыз. Бетімізге жасаймыз міне. Бұлшықетімізді тартамыз жоғары қарай. Сол кезде бұлшықет клеткалар оянып, қан айналым жақсарады. Келесі біздің волшебный насадкамызбен бүйтеміз, бала оянып кетпесін енді. Бірақ вакуумный банка сияқты ғой. Мынау ішіне кіргізу керек те. Вакуум массаж міндетті түрде керек. Осы насадка мен тілді тарту қажет. Сосын ерінді міндетті түрде тарту керек. Вот. Бук. Мен қаншама коррекционный центрлерге алып бардым, логопед дефектологтарға алып бардым. Өзім медицина хабарым болған екен, мен өзім курсты оқып алып, сол жерде бүкіл информацияларды, олардың өздерінің точкалары болады, сөйлеу қызметіне атқаратын біздің нүктелеріміз болады. Солардың бәрін қозғай отыра, балаға күнделікті күнде бір-екі сөздерден уже дыбыстап шыға бастайды. Дәл осылай жасау керек. Бұл массаждар мен үшін біраз оқу үшін біраз қаржыны талап етті, біраз практиканы талап етті. Мен өзімнің балама осы массаж арқылы сөйлету. Оның алдында Айзере деген қызым бар. Ол қазір 4-те, онда дәл осындай әдіспен азанда кешке массаж жасау арқылы қазір түбай Құдайға шүкір, Аллаға шүкір сөйлей басталды. Енді бізге ол Айзере қызыма только Р дыбысын енді 6-7-ге дейін оқу нетеді ғой, оны сөйлейді ғой, бірақ енді оны күтіп тұруымыз келіп жатқан жоқ. Енді анық сөйлейді, бірақ только сол Р-ны ғана айта алмайды. Енді Р-ны да Алла қаласа жеткізіп алсақ, осы массаж жасап, мына ерінді осылай тарту керек қой. Енді оған теріс өтіп тартқан кезде, бірақ енді оянады ше. Оянып кетсе, келесі бет. Бұлшықетті вакууммен тарту арқылы қан айналым жақсарады.
Біздің мына құлақ тұсымызда да істеу керекпіз. Құлақтың арқасында сөйлеу қызметіне қатты әсер ететін нүктелеріміз өте көп. Осылай ерін тарту керексіздер. Ерінді тартсаңыздар ғана жақсы бұлшықет босайды. Сол кезде сөйлеу процесі жақсарады. Қатты тартпайды, осылай жағымды тарту керексіздер. 5 рет. Мына вакуум суырып алады ерін. Сол кезде міне әсте